Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай керемет балық қуыратын боламыз. Өте дәмді, ерекше тәсілмен жасалады. Түсі де осылай сарғыш, алтын түстес болып шығады. Сіздер де солай жасап көріңіздер. Менің рецепттерім ұнаса, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, және де қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Ең алдыменен біз балықтарымызды жуып, тазалап, тұздап, оны құрғатып аламыз, және осындай сұйық масса дайындап аламыз. Бір жұмыртқаға жарты кесе су құйып, және 3,5 қасықтай ұн саламыз, және шым-шым тұз саламыз. Жақсылап араластырып, құймалжың массаға айналдырамыз. Бұл масса бізге балықтарымызды ішіне қуырмастан бұрын осы балықтарымызды осыған араластырып аламыз, сосын барып қуырып алатын боламыз. Мен бұрын тек қана ұнға ғана аунатып алатынмын балық қуырған кезде. Осы тәсіл өте қатты ұнады, керемет болып шығады екен. Сіздер де осы тәсілмен жасап көруге кеңес беремін. Осындай бізде қою масса шығады. Ұнымызды жақсылап ішінде ертіп аламыз. Іртпектері қалмау керек. Енді қызып тұрған табамызға балықтарымызды салатын боламыз. Жаңағы қоймалжың массамызға балығымызды араластырып аламыз. Отымыздың астын жай қоямыз, қатты қоймаймыз. Қатты қойсаңыз балығыңыз тез пісіп, арасы шикі болып қалуы мүмкін. Сондықтан осылай жай отта 10 минуттар шамасында пісіріп алатын боламыз. Аудардым балықтарымызды екінші жағына. Өте жақсы пісті. Қараңыздар, қандай түсі де әдемі болып, қызарып, пісіп шықты. Сіздер де солай жасап көріңіздер. Дайын болды балықтарымыз. Сіздермен бірге болған аспаз келін. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Әлі де көп қолжетімді рецепттер болады.